Al Karaganda kalasındagı ortalıktan tıskarı jatkan köşelerdegi joldar oyılıp, ortasına tüsüp jatır. Köktem şığa körünüp, kalatın oyıqtardın kesirinen kölükter sınsa, jayau jürgünşiler lay keşuge mäjbür. Her jılı jöndeuden ötetin taş joldar kıspıtpay sır berip, kün jılınganda sumen birge şayılıp ketedi eken. Tolıraq tilşitar katsın. Көктем шыға сапасы жолдарының салдарынан қала көшелерінің бойы шырқ тесіліп лай батпақ қайналады. Майқұдықтағы 13-ші шағын аудандағы аялдама маңындағы жол көлік жүргізушілері үшін үлкен мәселеге айналып отыр. 31-ші автобустың жүргізушісі Алтынбек Ораловтың көлігі бүгін кезекті мәрте жол ортасындағы ойыққа түсіп кеткен. Тереңдігі жарты метрден асатын шұңқырға батқан көлігін Алтынбек 4 сағат бойы алысып әрең шығарыпты. Таңертен белгіленген бағытым бойынша жүріп келе жатқам. Кальцевая аялдамасына жақындап қалғанда бұзылып тұрған машинаны айналып өтемін деп шұңқырға тап болдым. Мұндай терең деп ойламадым. Енді көлігім сынды. Тозығы жеткен бұл жолдар осыдан бір жыл бұрын ғана жөндеуден өткен екен. 5 жылға деп салынып бір қысқа шыдамаған асфальттың зардабын көлік жүргізушілерімен қатар қарапайым халық тартып отыр. Ездить невозможно. У водителей руки к концу смены, это вы можете представить, как стиральная доска. Нужно делать, нужно не строить магазины, которых понатыкали в каждом микрорайоне. Нужно делать дороги. Здесь невозможно. Это у нас просто налоги платим. За что мы платим налоги? Это вот эти ямы. Год прошел, и уже дороги нету здесь. Это вот, ну, некоторые автобусы вообще отказываются, они по прямой ездят. И правильно делают. Это нам доставка некуда делать. 13-ші шағын аудандағы мына аялдаманың маңыз суға толып тұрғындар автобусқа жол ортасына мінуге мәжбүр. Әр көктемде қайталанатын бұл мәселелерді қанша айтсақ та құтыла алмадық дейді жергілікті тұрғындар. Жолдың жағдайы мынау өткен жылы құбыр жөндейміз деп одан сайын бүлдірді. Енді көктемде көше лаймен суға толып жүру мүмкін емес. Жолды жөндеп беріңіздер деп әкімшілікке айтқанбыз. Олар жазда жөндеген болды, бірақ сол жөндеген жолдардың түрі мынау. Адам түгілі автобустар жүре алмай жүр. Октябрь ауданына қарасты бұл көшелердің жағдайы жыл сайын жауапты мекемелерге айтылғанымен әкімшілік тарапы әр жылы орталық көшелерді жөндей береді деп налыйды тұрғындар. Аталған мәселе бойынша қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне де хабарласқан едік. Ондағы көше жолдарына жауапты бөлім қандай да бір түсінік беруге асықпады. Балашолпан Мақсатқызы. Да. Бағана журналистпін ғой, комментарий бойынша звондап. Вы меня извините, я нахожусь на выездном совещании. Меня не будет сегодня. Вы меня отвлекаете. Я же нахожусь не на своем рабочем месте. Отказывайтесь, да? Айта кетейік, қалалық әкімшілік тарабы ағымдағы жылы жөнделетін көше жолдарының тізімін де шығарып қойыпты. Өкінішке орай бұл жылғы жоспарға да тысқары жатқан 13-ші шағын ауданның жолдары ембепті. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.